Ассалаумағалейкум бауырлар, сіздермен бірге Сәкен және Қазақ Дос кланы. Бүгін мен сіздерге осы Қазақ Дос кланының атакаларымен және защиталарын көрсететін болам. Және кезекті ЛКВ ойынын да көрсетіп өтемін, үшінші тур ойынын. Және прямойда бір ойын болып отыр, атака көре жатармыз. Біздікіден біреу жасап жатыр. Жай квада 9 ква, 7 ква жеңдік, оны көрсетемін қазір тағы да. Одан кейін біздің кланға келетін болсаңыздар, профиль арқылы дружба тастап, менің және, көріп тұрсыздар, супер атакалардың бірі болып отыр. Менің, аккаунтыма жаңағы 12 ТХ Сәке деген, соған, дружба тастайсыздар, соныменен мен сіздерді қабылдап алатын боламын. Міне кезекті 3 жұлдыздық атака және супер атаканың біреуі деп қойсақ болады. Оған коммент қалдырып қоямыз. Жай КВА-да 7 рет жеңдік. Ол 7 рет жеңген подрядынан. Соңғы кезде бұндай 12-ші ратуша шыққалы бері өте қиын. Мына 7 рет жеңген міне көріп тұрсыздар. Міне победа қатарынан болды. Міне классик КВА-да. Одан кейін мынау, жай КВА-да үш рет жеңіп отырмыз. Соңғы кезде мировойда бірінші орынға 10 миллион доллар берілетін болған екен. Біз барынша жақсы ойнап, жақсы, не қылуға әрекет жасап отырмыз. Енді кешіресіздер, жанымдағы нелер, мен де бір бөлмеде отырмын, жаңа дауыстар шығып жатса айып етпейсіздер бөтен. Міне тағы осы үшінші тур ойын, алдыңғы ойында да жеңіп отырдық. Міне атакалар бар. Кланда Баха, Муха және, Серік, Нұрлан деген жігіттер бар, өте мықты ойнайды. Міне өткен КВА-да аямай жеңдік және, тағы бір КВА. Одан алдын КВА-да да жеңген боламыз, болатынбыз. Қазір біз, кубок қуып, Қазақстан бойынша так екінші орында тұрмыз. Міне көріп тұрсыздар, аз қалып отыр уже бірінші орынға жетіп. Сіздер де келіп осыған үлестеріңізді қосып, рекордтық нәтижеге жетуге әрекет жасаңыздар. Сонымен қазірге мен сіздермен қоштасатын боламын. Қош сау болыңыздар, кездескенше күн жақсы. Если, видео ұнап жатса, лайк басып, келесі видеоны, басын және қос десеңіздер, мен сіздерге сол видеоны басатын боламын.